Алматы облысындағы жантүршігерлік жол апаты 5 адамның өмірін жалмады. Тағы 5 жолаушы ауыр халде ауруханаға жеткізілген. Оның екеуі хәл үстінде жатыр. Қайғылы оқиға күндізгі 11-лер шамасында болды. Алматы Астана автожолының 225-ші шақырымында Toyota Corolla-ның жүргізушісі жолдың қарсы бетіне шығып басқа жеңіл көлікпен соғылған. Салдарынан 2 жүргізуші және 3 жолаушы оқиға орнында жан тапсырды. Соққының қатты болғаны соншалық 2 машинаның да сау тамтығы қалмаған. Жан сақтау бөлімінде жатқан 21 және 14 жастағы науқастың жағдайы ауыр дейді дәрігерлер. 20 жастағы тағы бір жігіт сынық жарақаттарын алған, ал 2 науқас үйіне жіберілді.